Тәжікстан республикасының азаматтары алданып қалды. Шетел азаматтарының сөзінше олар Мәскеуде құрылысшы болып жұмыс жасаған. Олар елдеріне қайту үшін такси жалдапты. Айтуларынша такси жүргізушісі Тәжікстанға дейін жеткізіп саламын деп сөз берген. Бірақ айтқан сөзінде тұрмаған көрінеді. Я на Москве, на Таджикистан, город Душанбе, я такси заказали, они были там на Киргизбе, они договорились, а 8 тысяч каждому. 8 тысяч чего? Потом приехал туда, еще у меня брал деньги, 13 тысяч. Рублей? Да. Потом меня сюда... Бастал он уехал. Біздің өңірге жеткенде оларда проблема туындаған. Өйткені жолаушыларды еліне жеткіземін деп жалданған такси жүргізушісі жанармай бекетінің маңында түсіріп кеткен. Жолаушыларды алдаған жүргізуші басқа көлікпен ауылдарыңа жетіп аласыңдар деп жайғана Шымкент қаласындағы таксиді шақыртып оқиға басынан кетіп қалған. Ал шақыртуға келген шымкенттік такси жүргізушісі мән-жайды естіп өзі таң қалыпты. Шетел азаматтары алданғандарын түсініп дереу полицияға хабарласқан. Шымкент қаласындағы көп қабатты үйлердің бірінің маңында төбелес оқиғасы тіркелді. Жәбірленушінің сөзінше оны белгісіз біреулер ұрып кеткен. Соның салдарынан ол дене жарақатын алады. Қатты соққалған жігіт есін жоғалтып құлап қалған. Есінен танған жәбірленушіні таныстары көріп қалып, жедел жәрдем қызметін шақыртыпты. Там травм будет. С чем-то. Закрытие уже травма, сотрясение головного мозга. Открыт рана. Вас сейчас тюрьме жарко. Оқиға басына тәртіп сақшылары да келді. Ал жәбірленушіні дәрігерлер ауруханаға кетті. Бұзақылық жасағандарды полиция қызметкерлері іздестіріп жатыр. Кезекті жол көлік оқиғасы Тәуке хан даңғылы мен Орынбаев көшесі қиылысында тіркелді. Мұнда BMW автокөлігінің жүргізушісі басқару жүйесін игере алмай бағанаға соқтығысқан. Оқиғаны көргендер бар. Бір бортта ұрыс жібере салды. Қайырдан келіп сонда? А егесі қалай? Сау ма еді? Егесі сау ғой. Ішіп алған ба, ішіп алған ба, оны білмедім. Оқиға болған жерге жол апатына шығу тобының инспекторлары келді. Тәртіп сақшылары жүргізушіні анықтауға кірісті. Егесіз қалған автокөлікті полицейлер ақлы тұраққа кетті.